Барлық бұзылысы бар, ЗПР, ЗПРР, УО, аутизм қойылған балалар мына нәрсеге лайықты: олар дос табуға, олар орта табуға, олар дұрыс ойнай алуға, түсініп ойнауға, үйленуге, үй болуға, жарын таңдауға, магистратурада, докторантурада ғалым болуға лайықты. Ол үшін ғажайыпқа сену керек. Ал ғажайыпты біз бүгіннен бастап жасаймыз. Дәл қазір, бүгіннен бастап, дәл осы сенімді жүрекке ұялатып, баламен күнделікті 15 минут қана артық ойдың барлығын алып тастап, ешкімнің сөзіне сенбей, тек қана ракета секілді алға қарай жұмыс жасай беретін боламыз. Себебі бұл әлемде чудо өте, өте көп, ол дәлелденген. 2026 жылы аналармен бірге осы ғажайыпқа бірге аяқ бассақ деймін. Мен сіздерге алгоритм беремін, тек сіздер соны ешқандай ойсыз, артық ешкімнің сөзін тыңдамай, тек қана жасай беретін боласыздар. Бірге мақсат қоямыз: бір айға, 3 айға, 6 айға, бір жылға, 5 жылға. Және оның шаблоны қандай, барлығын мен сіздерге дайындап беретін боламын. Ол үшін комментарийге 22 сөзін жазыңыз, сіздерге жіберемін.